Сәлем, достар! Бүгін сіздермен ақ ниет. Кореяның ұлттық тағамы бибимбап дайындайтын боламыз. Бибимбап деген сөздің мағынасы бибида араластыру, бап деген күріш және тағам деген мағынаны білдіреді. Кез келген Кореяның тағамын дайындау үшін әрине бірінші күріштен бастаймыз. Күрішті қайнатып алып, өзімізге ұнайтын көкөністерді майға қорып, соны араластырып салатын тағамды бибимбап деп атайды. Менің жағдайымда бибимбапқа шпинат, сәбіз, кабачок, саңырауқұлақ және де сиыр еті фаршын қосқан болатынмын. Шпинатты дайындау үшін осылай жуып тазалап алғаннан кейін қайнатылған суға 1 минут көлемінде қайнатып аламыз. Көп қайнатсаңыздар ащы дәм шығып кетуі мүмкін. Кабачок және сәбізді палауға тураған сияқты етіп, ұзын және майда етіп тұру керек. Барлық ингредиентті дайындап алған соң, осылай күрішті ыдысқа салып, үстіне кезек-кезектеп көкөністерді салып шығатын боламыз. Осылайша біздің бибимбап дайын. Соңында тағамды жеу үшін барлығын бірге араластырып, жесеңіздер болады. Астарыңыз дәмді болсын!